Саламатсыздар ма? Химия пәнінің мұғалімі Тубаева Айгүл Оңғарбайқызы. Қазіргі есеп шығаратын есебіміз тотықтырғыш және тотықсыздандырғышқа арналған реакция. Яғни бізде есептің берілгенде темір 2 О3, яғни темірдің үш валентті оксиді көміртектің екі валентті оксидімен әрекеттескенде темір және СО2, көмірқышқыл газы түзіледі. Яғни, балалар, бұл жерде бізде берілгенде тотықсыздандырғыш 6 моль берілген болса, онда қанша грамм тотықтырғыш түзіледі деген сұрақ екен бізде. Ал енді бірінші реакцияда тотықтырғыш, тотықсыздандырғышты тауып алу үшін бірінші тотығу дәрежесін тауып аламыз: плюс 3, минус 2. Мына жерде оттектікі минус 2, онда көміртектікі плюс 2. Темір жай зат болған үшін тотығу дәрежесі нөлге тең, оттектің тотығу дәрежесі минус 2, көміртектікі плюс 4-ке тең. Яғни плюстар мен минустар тең болып тұру керек, оны білеміз, иә. Енді бұл жерде темірдің тотығу дәрежесі 3-тен 0-ге төмен түсіп жатыр. Феррум плюс 3, тотығу дәрежесі феррум 0. Тотығу дәрежесі төменге түссе, онда бізде ол тотықтырғыш болады. 3 тотығу дәрежесіне түсіп жатыр, сондықтан да ол 3 электрон өзіне қосып алып жатыр. Келесі бізде көміртек плюс 2 тотығу дәрежесінен көміртек плюс 4 тотығу дәрежесіне жоғарылап жатыр, яғни 2 электронға жоғарылады, яғни минус 2 электрон болады. Бұл жерде көміртек тотықсыздандырғыш. Енді электрон беріп жатқан, электрон алып жатқан баланс жоқ. Электрондық баланс жасау үшін біз 6-ға келтіреміз. Екеуінің ортақ еселік, так, ортақ еселігі, яғни 6. 6-ны 3-ке бөлетін болсақ, 2, 2-ні 6-ға бөлетін болсақ, 3. Яғни темірден үшеу ал, ал көміртекте, темірден екеу, ал көміртектен үшеу ал деп тұр. Оны біз астына жинақтап жазамыз: 2 плюс 3 қосу 3 с плюс 2, реакциядан кейін 2 феррум 0 плюс 3 с плюс 4. Яғни бізге осы тотығу дәрежесі бар заттардың алдына осы коэффициенттерді қой деп тұр. Темірде екеу, темір екеу, темір біреу, яғни алдына екі қоямыз. Көміртек үшеу болсын деді, үш қойдық. Көміртек плюс 4, үш болсын деді, үш қойдық. Яғни бізде тотықсыздандырғышымыз көміртек. Көміртектің молі бізге 6 моль берілген, ал темір 2 О3 1 моль ғана жұмсалған. 1 мольға 3 моль көміртек монооксиді жұмсалатын болса, онда 6 мольге қанша моль темір оксиді жұмсалады, темір 3 валент оксиді? Яғни мынау 3 есе көп, онда 3 есе 6-дан аз болса, онда 2 моль деген сөз. Енді массасын табатын болсақ, масса феррум 2 О3-ті 2 мольді көбейтеміз молярлық массасына. Феррум 2 О3-тің молярлық массасы 160, яғни 56-ны 2-ге көбейтеміз, 112. Оттектікі 16, 3-ке көбейтеміз, 48. Сонда бәрін қосқанда 160 грамм на моль. Енді моль мен моль қысқарылады. 2-ні 160-қа көбейтетін болсақ, 320 грамм. Яғни жауап 320 грамм.